Алматыда актриса Шолпан Елгезекова мен құрбысының және олар отырған көлік жүргізушісінің өліміне себепші болған Гелендвагеннің жүргізушісі «Мен жауыздық жасадым, оқиға орнынан кетіп қалдым» деп өз кінәсін мойындады. Көлік ішінде ес-түссіз жатқан жандарды көре тұра оқиға орнын тастай қашқан Ильяскар дәл сол күні барахолкаға киім алуға кеткенін айтады. Ал осы көлік апатынан аман қалған актриса Айзада Сатыбалдиева әлі күнге дейін құрбысының қазасынан хабарсыз екен. Оқиға орнынан кетіп қалған мойындаған Гелендваген жүргізушісі бүгінгі сот процесінде көлік апатының қалай болғанын үтір-нүктесіне дейін айтып түсіндіруге тырысты. Тіпті көлігі соғылғанға дейін қанша бағдаршамға тоқтап, 94-пен келе жатып, соңғы секундтардың ішінде не ойлап үлгергеніне дейін айтты. Мен тоқтап үлгермейтінімді білдім, автобусқа соғылатынымды түсіндім. Сол үшін автобусты айналып өтпек болғанымда көлікке соғылдым. Тіпті көлігінен жүгіріп келіп, көмектескісі келген, бірақ оқиға болған жерге жиналған адамдардың зардап шеккендерді қозғауға болмайтынын ескерткенін, сол себепті ештеңе істей алмағанын айтып ақталды. Айтуынша, сондағы адамдар көлік жүргізушісін іздей бастағанда олардың сесінен қорқып, қашып кеткен. Төмен қарай түсіп, үйлердің ауласына бардым. Сол жерде 2 сағаттай отырдым, жүрдім. Сағат 8-дерде келесі көшеге Масанчи көшесіне шығып, такси тоқтаттым да барахолкаға қарай кеттім. Куртка, аяқ киім сатып алып, полицияға барып, кінәмді мойындайын дегенмін. Айда Ильяскар кінәсін мойындауға да асықпапты, өйткені қорғаушысы қала сыртында болуы себепті. Бір тәулік өткеннен кейін ғана полиция бөлімшесіне барғанын айтады. Көп уақыт өтіп кеткендіктен Ильяскардың ағзасынан алкоголь табылмағанын бұдан бұрын да айтқанбыз. Сондай-ақ бүгінгі сот процесінде қайтыс болған көлік жүргізушісінің жақындары талап еткен материалдық шығын көлемі де талқыға түсті. Егер біздің айтқан бағамызды төлеп берсе, айыпталушы. Онда біз келісеміз дейді. Кешірім береміз дегені. Осы көлік апатында қайтыс болған Шолпан Елгезекованың жақындары қарға ешқандай кешірім жоқ дейді. Актрисаның анасы процестің орыс тілінде жүруі жәбірленушілердің кейбірі үшін өте қолайсыз деп пікір білдірді. Қиналатын жер жаңағы орыс тілінде жүріп атыр. Ана Қытайдан келген жаңағы кім жәбірленушіге өте жанымыз ашиды олар. Ал дәл осы көлік апатынан соң ауыр халде ауруханаға түскен актриса Айзада Сатыбалдиева өзі ішінде болған көлік апатынан 3-1 адамның, соның ішінде жан құрбысының қайтыс болғанынан хабарсыз. Өйткені қаралы хабарды естіртуге әлі ерте деген дәрігерлер. Себебі өздігімен жүріп тұра бастағанмен Айзада әлі күнге есін толық жимады дейді күйеуі Бақыт Бедерхан. Көлік апатынан тек өзі ғана зардап шектім деп ойлайды екен. Сондықтан жан құрбысы Шолпанның өзіне әлі күнге ауруханаға келмей жүргеніне алаңдаулы көрінеді. Ирина Советжанқызы, Думан Сүлейменов, Информ бюро, Алматы. Ал бүгін түс қайта өткен сот процесінде прокурор Ильяскарға 8 жыл сұрады. Айыпталушы болса, өз кезегінде мен адам өлтіргіш емеспін деп жақындарынан айырылған жәбірленуші тарап өкілдерінен кешірім сұрады.